таң арайлы таңмен оянған ерке жай жағасындағы ару қаламыздың тұрғындары. Әр таң сайын сіздерге сәттілік тілеп, жақсы тілек айтып өздеріңізбен асыға қауышатын қайырлы таң таңғы сазды бағдарламасы. Наурыз айының 18-ші жұлдызы күн сәрсенбі. Атқан таң әр қайсыңыздың шаңырақтарыңызға шаттығын ала келсін деген тілек білдіреміз. Жадыраған көктемнің күні сіздің көңіліңізге серпіліс пен игі істерді жасауға деген құлшынысыңызды оятсын. Бастаған істеріңізге серік болсын ағайын. Ал мен бағдарламамызды бастаймын. Сіздермен бірге әдеттегідей мен Жадыра Жандарбекқызы. Таңымыз арайлы болсын ардақты ағайын. Таңғы жұпар ауаны құшарлана жұтып, таңғы табиғат аясында бүгінгі күнімізге ойша жоспар құрып, мақсатты іске білек сыбана кіріскенге не жетсін. Өйткені көктем жадыраған жылылықтың, қуаныштың, сүйіспеншіліктің әсерін беретін жайлы кезең. Арнадан көз жазбаңыздар, ал мен кезекті бейне көрініске берейін. Таңертең тұтынуға таптырмайтын таңғы астың бірі кәдімгі жұмыртқа. Ендеше сусыннан тағамға ауысайық. Жұмыртқаның адам ағзасына берер пайдасы мол екені ертеден белгілі. Мұны тұтыну ежелгі үнді жерінде бастау алған дегенде дерек бар. Жұмыртқаның құрамындағы ақуыз, йод, фосфор сияқты микроэлементтер созылмалы аурулардың алдын алады. Сондай-ақ АБЦ, Е дәрумендерінен басқа да 13 түрлі дәрумен құрамында кездеседі. Кейбір диеталық ас мәзірінде жұмыртқа кездеседі. Ал сол арқылы артық салмақ арылуға болады. Тырнақ, шаш жақсы өсіп, тіс маржандай таза, сүйек жақсы қатаяды. Жұмыртқаны қайнатып, я қорып жеу арқылы асқазанды ғана емес, бар ағзаны пайдалы элементтермен, дәрумендермен толтыруға болады. Жұмыртқа ағзадағы холестерин мөлшерін төмендетіп, жүрек, жүйке және онкологиялық аурулардың пайда болуына жол бермейді. Жұмыртқа бет күтіміне де өте пайдалы. Көзіңізге сүйін шыққан кезде қайнаған жұмыртқаны ыстық күйінде басуға болады. Сондай-ақ қатты тамақ ауырған кезде де қайнаған жұмыртқаны жылы күйінде мойныңызға қойып, қайта-қайта домалатсаңыз болады. Пісірілген бәлішім тәтті болсын десеңіз, қамырға жұмыртқа қосуды еш ұмытпаңыз. Сондай-ақ бәліш алтындай жарқырап тұру үшін де оны пешке салмас бұрын үстін жұмыртқаның сарысымен бір майлап шығуға болады. Жұмыртқа таңдаған кезде оның сыртқы қабығына мән беріңіз. Егер де қабықшасы кедір-бұтыр, түсі өзгешелеу болса, оны алмаған жөн. Мұндай жұмыртқаның мерзімі өтіп кеткендігін білдіреді. Ертеде қыз-келіншектер әжімнің көзін жою үшін немесе шаштары қатты болу үшін де жұмыртқаны пайдаланған. Ал ер азаматтар жорыққа не шайқасқа шықпас бұрын жұмыртқамен ауқаттанған екен. Сондай-ақ өз жарақаттарын жұмыртқа басу арқылы жазған деседі. Міне, жұмыртқаның пайдасы осындай. Құрметті телекөрермендер, сіздер қайырлы таң, таңғы ақпараттық сазды бағдарламасымен біргесіздер. Атқан таңдарыңыз тек жақсылығын ала келіп, отбасыңыз бен жақындарыңызға қуаныш сыйласын деген тілек білдіреміз. Арнамыздан көз жазбай, біздің шығармашылық топ дайындайтын қызықты ақпаратты асыға күтетін көрермендер назарына бүгінде арнайы дайындалған бейне үзікті ұсынамыз. Күнделікті тұрмыста қолданылып жүрген ыдыс және кір жуатын тауарлардың құрамында 55 мыңнан астам біздің ағзамызға қауіпті химиялық қоспалар бар екен. Олар көзге, тыныс алу жолдарына әсер етіп, жүйке жүйесі ауруларына шалдықтырады екен. Тіпті халық арасында жаман ауру деп аталып келе жатырған қатерлі ісік ауруына бірден бір себепкер. Соңғы жылдары тұрмыста қолданылатын химиялық заттар түрі өте көбейіп кетті. Түрлі хош иісті сабын, сусабын, гель, кір жуатын ұнтақ сияқты жуынуда, кір жуу процесінде қолданылатын заттардың құрамында әр алуан химиялық қоспалардың бар екені шындық. Міне, осы заттардың адам ағзасына тигізетін әсерінің жоқ емес екенін де ешкім жасыра алмайды. Тұрмыстық химиялық өнімдер өміріміздің бір бөлшегіне айналды десек артық айтпаймыз. Алайда бұл өнімдер ағзамызды улап, су, топырақ, ауаны бір сөзбен айтқанда табиғи ортаны кірлетіп отырғанын жайлы ойладық па? Тері, ауыз, асқазан аурулары мен жүйке жүйесінің бұзылуына себепкер екенін білеміз бе? Еуропа, Америка елдерінде жүргізілген зерттеу жұмыстары нәтижесінде химиялық қоспасы бар өнімдерді адам ағзасы үшін қауіпті екені де дәлелденді. Сонымен қатар ыдыс аяқ жуатын химиялық қоспаларға да назар аударған жөн. Ыдыстарда шайылмай қалған химиялық заттар тамақпен біргелесіп адам ағзасына залалын тигізеді. Бұдан шығатын қорытынды адам өміріне төнетін қауіп-қатер жылдан жылға өсіп келе жатырғанын көреміз. Бүгінде дүкен сөрелерінде самсап тұрған құрамында фосфаты өте көп. Кір жуу ұнтақтарын зерттеп тексеретін уақыт жетті. Кір жуғыш және тазалағыш заттарды жоғарыда аталған елдерден алдырса, немесе өзіміздің отандық өндірушілер жасап шығарса, соңғы кездері аса көбейіп кеткен аллергиялық аурулардың азаюына мүмкіндік туар еді.
Құрметті көгілдер экраннан көз алмай, біздің бағдарламамызды қарап отырған көрермен эфирде қайырлы таң. Сіздердің көңілдеріңізге әдемі ән сыйлап, қызықты хабардар етіп отыратын ТДК 42 телеарнасының шығармашылық ұжымы бүгінде назарларыңызға сіздерге арнап дайындалған бейнеүзікті ұсынғалы отыр. Назар аударайық. Кітаптың адам өміріндегі маңызы зор. Алайда интернет жүйелерінің арқасында кітап оқуға уақыт таппай жүргенімізде ақиқат. Ғалымдардың кітап оқып, музыка тыңдау, жазушылық секілді ақыл-ой еңбегімен шұғылданатын адамдардың жеке жүйесінің әлдеқайда тез дамитындығын және қартайған кездерде мидың әлсіреуі болмайтындығын дәлелдеді. Кітап адам баласының сан ғасырлық ақыл-ойының жемісі. Кітап оқыған сайын жан дүниеміз тазарып, рухани кемелденетініміз анық. Мол білім жинау және уақытымызды үнемдеу үшін кітапты жылдам оқу қажет. Ал оның әдіс тәсілін білесіз бе? Жылдам оқып үйренуді дағды ретінде кез келген жаста қалыптастыруға болады. Тез түсініп оқуға бөгет жасайтын себеп – дауыстап оқу. Ендеше өздеріңізге жедел әрі дауыстап оқудың жаттығуларын ұсынамыз. Алдымен саусақты ерінге тегізіп, қозғалмауын қадағалаңыз. Қарындашпен қаламды тістеп тұрып, тілмен ерінге тимейтіндей етіп оқып көріңіз. Ал классикалық ән тыңдау бұл жерде кітапты түсініп оқуға жаттықтырады. Музыканың ырғағына ілесіп оқуды ұмытпаңыз. Оқу барысында мәтінге саусақ арқылы көз жүгіртіңіз. Бұл оқып отырған сөйлемнен жаңылып қалмауға көмектеседі. Мәтінге терең үңілмеуге тырысыңыз. Бір бетті алдымен минутқа оқып, кейін жарты минутқа жылдамдатыңыз. Ал бір кітапты тәмамдау үшін оны алдымен аптаның 7 күніне бөлген тиімді. Күніне 70-80 бет оқу арқылы сіз кітапты жылдам бітіре аласыз. Қаласаңыз, аптаның бір күнде демалыс жариялаңыз. Қадірлі телекөрермен, қайырлы таң бағдарламасы жалғасады. Таңғы бағдарламамыздың тұрақты айдарларының бірі пайдалы кеңес айдары. Олай болса, күнделікті өміріңізге қажет десеңіз, қайырлы таңның кеңесіне назар аударыңыздар. Америкалық ғалымдардың зерттеуінше, арнайы дәмдеуіштерді қосып жесе, асқа деген тәбет төмендейді екен. Бір қызығы, ең ащы деген дәмдеуіштер жақсы нәтиже беретін көрінеді. Мәселен, хош иісті даршын астың тез қорытылуына септігін тигізеді. Ол артық май жасушаларының пайда болуына қарсы тұрады. Көптеген елдерде даршынды шай мен кофеге, сондай-ақ тәтті кондитерлік тағамдарға қосады. Ал зімбір сияқты дәмдеуіш зат айналымын реттеуге көмектеседі. Ол ас қорыту жүйесіне оң ықпал ететін артық салмақтан арылуға да себебін тигізеді. Дәрігерлер тұздан бас тартуға кеңес берсе, оның орнына майоранды пайдалануға болады. Майоран зәр айдағыш қасиетке ие. Оны үй құсынан, көкөністерден жасалған тағамдарға және түрлі сырларға қосады. Ішек қарын жолдарының аурулары мазаласа, жалбызды пайдаланған жөн. Оның хош иісі де арықтауға сеп болады. Сондықтан ол халық арасында сымбатты дәмдеуіш аталып кеткен. Ал ащы қара бұрыш ағзадағы энергияның түзілуін жылдамдатады. Метаболизмді, яғни зат алмасуын жақсартып, арықтауға көмектеседі. Дәмдеуіштер сонау тас ғасырынан бастап тұрмыста кең қолданысқа ие. Сөзімізді археолог мамандар да растайды. Мәселен, үнді халқы үшін карийдің орны тіптен бөлек. Ал біздің елде көп қолданылатын дәмдеуіштер бұрыш, лавр жапырақтары, ақжелкен, аскөк, қыша, зере, қалампыр, сондай-ақ мүскат жаңғағы. Бұларды тамаққа қосқанда мөлшерден тыс асырмаңыз. Дендеріңіз сау, астарыңыз дәмді болсын. Құрметті көрермендер, сіздер қайырлы таң бағдарламасымен бірге сіздер, ал кезекті бейнесюжетті сіздерге ұсынамыз, бірге тамашалайық. Крэш, каде, кафре, трапица. Бұл сөздер геометрия кітабынан анықтамалар емес, күнделікті киіп жүрген белдемшелеріміздің үлгілері. Бір меленген белдемше қатпарланғаннан қандай айырмашылығы бар? Ал американка буда белдемшелерден несімен ерекше? Бүгін біз белдемшелердің үлгілерімен танысамыз. Американка. Американка бірнеше қабаттан тұрады. Әр екінші қабаттың ені алдыңғысынан кеңірек болады. Белдемше бірмеленіп келеді, ал етегі шілтермен немесе желбіршектермен безендіріледі. Американка
Бельдемшені 16-шы ғасырда ойлап тапқан. Бастапқыда бұл бельдемшені көліктің ішінен кетін, іш кейім ретінде пайдаланған екен. Бельдемшенің етегі кең болып тұратындықтан, қынама бел әсерін беретін қасиеті бар. Гады – бұл бельдемшені кедек клеш, үш күл бельдемше деп атайды. Алайда гады – бұл қоспалы, бүтін бір үлгі. Бұл бельдемше қарындаш бельдемше мен кең етектің қосынысы болып табылады. Сәйкесінше үстіңгі жағы түзу келген, сәл кеңдеу немесе жамбасты қынап тұрады. Ал етегі кең, қайып тігілген үшкілдерден тұрады. Гаденің қалыпты ұзындығы тізеден сәл төмен. Гафре – қатпарланған белдемшелердің атасы мысырлықтар деп саналады. Бастапқыда қатпар маталар абыздар мен ақсүйектердің белдемшелері мен жейделерін сәндеген. Бірақ көп ұзамай бұл сән шығысқа, ал кейін Европаға жетеді. Қатпарлы белдемшелерді заманауи сәнге енгізген кім екенін айту қиын. Гафрені бірмелі белдемшемен көп шатастырады. Екі үлгі де қатпарлы болып келеді және ұзындықтары әртүрлі. Бірақ олардың сырт көзге аса білінбейтін айырмашылығы бар. Қарындаш жіңішке жамбасты қынап тұратын дегеніне дейін сәл жоғары немесе сәл ұзын белдемшені алғаш рет 1940 жылы ұсынып бірден танымалдыққа ие болды. Заманауи қарындаш белдемшенің атасы 1900 жылдары әйелдер арасында нағыз хит болған асқақ белдемше деп есептеледі. Мұндай ерекше атқа белдемше өз кемшіліктерінің арқасында ие болды. Онымен жүру мүмкін емес болатын. Жіңішке белдемше жамбасты қынап келіп тек етегі ғана кеңейтілген болатын. Тізеден төмен оралған лентаның кесірінен онымен жүру мүмкін емес. Танымал модельерлер дәл осыны қысқартып, әйелдерге ыңғайлы қарындаш белдемшеге айналдырады. Трапеция. Трапецияға ұқсаған белдемшені немесе асыл басындағы белдемшені әйелдерге сыйлаған жамбасты қынап тұратын белдемше етегіне қарай кеңейіп, А әрпінің пішініне ұқсайды. Осыдан аты да солай аталады. Бұл үлгілердің танымалдығы 60 және 70-ші жылдарға сай келеді. Ол кездері әйелдердің іскерлік костюмдері енді-енді сәнге ене бастаған. Мини белдемше ағылшын модельері. Мэри Куанттың туындысы. Аңыз бойынша белдемшені Мэри ойда жоқта ойлап тапқан. Ол құрбысы Линда Квайзинге қонаққа барғанда Линда еден жуға кедергі келтірмесін деп белдемшесін қысқа етіп кесіп тастайды. Бұл бейне оған қатты ұнап, Мэри 1962 жылы мини белдемшелер топтамасын ұсынады. Ал 2 жылдан кейін белдемше кең қолданысқа еніп тіпті Жаклин Кеннедидің гардеробына енеді. Қымбатты достар, көрермендер, сіздер ТДК 42 телеарнасы қайырлы таң бағдарламасымен бірге сіздер. Ал ендігі кезектегі бейнесюжетімізді сіздерге арнаймыз. Йогурттар сымбат пен мақты денсаулықтың кепілі. Диетологтар бір ауыздан йогурттарды нағыз пайдалы. Зияны жоқ тағам дейді. Олардың сыры неде? Йогурт кальцийге бай. Және де йогурт құрамындағы кальций ағзамызға еш қиындықсыз сіңеді. Бір стақан био-йогурт ағзаға көптеген қоректік заттар жеткізеді. Олардың бастысы сүйектерді берік қалатын кальций. Мамандардың айтуынша, сүтті тағамдарды жиі қабылдау сүйек ауруларының алдын алады. Бір стақан жеңіл йогуртта 5-9 грамм толыққанды ақуыз болады. Олар ағзаға қажетті барлық амин қышқылдардың қайнар көзі. Бұл өте маңызды, себебі ағзамыз барлық амин қышқылдарды өзі ақ синтездейді. Бірақ 9 амин қышқыл түрі ағзамызға қажет болғанымен тек тамақпен қабылданады. Яғни ақуыздар күнделікті рационымызда болуға тиіс. Йогурт артық салмақпен күресте көмектеседі. Бұл йогурттың тағы да бір жақсы қасиеті. Май мен ақуыздардың дұрыс қатынасы қарнымызды тойдырып, артық салмақ жинаудан сақтайды. Жиі қабылдайтын дәрілер, антибиотиктер ағзамызды болашақта қорғайтын пайдалы бактериялардың көзін құртады. Йогурт солардың қалпына келтіруінің ең оңтайлы жолы. Заманауи бифидо, лакто, ацидофилді бактериялар бар йогурттар ас қорыту жүйесіне көмектесіп, дәрумендер мен минералдардың сіңірілуін жақсартады. Йогуртты лактоза қабылдай алмайтын жандарға да жеуге болады. Сирек болса да кездесетін бұл ауру адам ағзасындағы лактоза шамасымен байланысты болады. Бұл фермент лактоза, яғни сүтті көмірсудың қабылдануына жауап береді. Яғни сүтті тағамдарды қабылдай алмайтын адамдар аурудың бастапқы кезеңінде құрамында лактоза аз йогурттарды жей алады. Біз жейтін кез келген тағам асқазанымызға бактериялар, вирустар, улы заттар жеткізеді. Олардың бәрін қорыту, ал зиянды вирустарға төтеп беру асқазанға жүктеледі. Стресстер, гормоналды өзгерістер, түрлі дәрілерді қабылдау оған тым ауыр болуы мүмкін. Қажетті пайдалы бактериялар өз өмірін мұндай ортада жалғастыра алмауы ғажап емес. Сондықтан асқазанға көмектесіп, оның жұмысын реттеу үшін йогуртты күнде жеңіз.
Қадірменді телекөрермендер, әр күннің жақсылыққа толы болуы сіздің адал ниетіңізбен сеніміңізге байланысты екендігін ұмытпағайсыздар. Сәрсенбінің сәттісі сіздер үшін толайым табыстар мен қызықты кездесулерге, оң нәтижесін берер маңызды істерге, қуанышқа толы болсын. Егемен еліміздің аспаны ашық, ұрпағы аман болсын деген тілекпен хабарымызды аяқтаймыз. Бауырымыздың бүтін болсын. Қайырлы таңда өздеріңізбен қайта қауышқанша аман болыңыздар ағайын. Мазаламайын, берге болуды, жазбаса бізге, мазаламайын.